Түнде Алмалы ауданында қарақшылықпен айналысқан екі күдікті қолға түсті. Жәбірленушілердің айтуынша, олар қыран құстарын бірінде отырған екен. Жақындап келе берген екі қызға тұра ұмтылған күдіктілер алқымдарынан алыпты. Қылқындырып жұлқылаған сәтте шошып кеткен екі қыз қолдарындағы сөмкелері мен қалталарындағы ұялы телефондарды күдіктілерге ұстатып жіберген. Есін жиған жәбірленушілер бірден тәртіп сақшыларына хабар берген. Дереуге кіріскен полицейлер күдіктілерді алысқа ұзатпады. Сол маңда соңдарынан түскен. Қолдарындағы заттайғықтар жан жаққа лақтырған күдіктілер қашып құтылмақ болыпты. Бірақ оларды қоршауға алған тәртіп сақшылары адымдарын аштырмады. Прибыв по данному адресу в течение двух минут, нами обнаружен двое парней азиатов, которые при виде нас сразу начали скрываться. Один из них побежал в сторону дворов, а второй, наоборот, в сторону южного направления побежал. Мой напарник побежал за другим, я за вторым. После чего он второй задержан во дворах возле машин, а который побежал напарник, он тоже задержан. Вещественные доказательства на месте, заявители тоже на месте. Күдіктілердің екеуі де Жамбыл облысының тумасы екен. Алматыдағы білім ордаларының бірінде тәлім аламыз дейді. Екеуі де 18-ге енді толған. Қалталарына жәбірленушінің ұялы телефонын табылған олар өз кінәлерін бірден мойындады. Айтуларынша ақша керек болып ұрлыққа барған екен. Қайдан алдың? Санчо! Қалай, қолдарын тартып алдың ба? Қылқындырды дейді. Қазір екі күдікті де ішкі істер бөліміне жеткізіліп қамауға алынды. Жәбірленушінің арызы бойынша іс қозғалып, күдіктілердің осы сынды басқа да қылмысқа қатыстықтары тексерілу үстінде. Ал көкжиек ықшамауданында қолға түскен мына ұрыларды тұрғындардың бірі байқап қалған. Олар көпқабатты үйлердің ауласында қаңтарылған BMW автокөліктерін тонапты. Куәгерлердің айтуынша күдікті төрт жігіт әр көліктің терезесінен қарап ұзақ жүрген. Арасында дабыл қоңырау орнатылмаған біреуінің терезесіндегі желден қорғағышын шешіп алып өз темір тұлпарларына отырып ізін жасырыпты. Полицейлерге хабар берген куәгер күдіктілердің мінген көліктің артқы әйнегінде албан деген жазуы бар екендігін айтады. Сол бойынша іздеуге кіріскен тәртіп сақшылары оларды басқа бір BMW автокөлігін тонап жатқан жерінен қолға түсірді. Қанша машинаны ұрладыңдар? Не алдыңдар? Литровик. Қолға түскен төрт жігіт Алматы облысының тумалары екен. Арасындағы ең кішісі 16 жаста болса, үлкені 25-те. Айтуларынша өздері мінген темір тұлпарларын сәндемек болған екен. Ол үшін керекті заттарды базардан емес көп қуатты үйлердің ауласынан іздеген олар ішкі істер бөліміне жеткізілді. Тергеу жұмыстары жүргізілуде. Түнде Әуезов ауданының тәртіп сақшылары қарулы бұзақыларды қолға түсірді. Бірнеше көлікке мінгескен олар Төле би көшесінің бойындағы дәмханалардың біріне көңіл көтеруге келген. Аяқ астынан қатарлас отырған үстелдегі жігіттермен сөзге келіспей қалыпты. Жанжалдың соңы төбелеске ұласқанда қырғыз еліне тиесілі көлікке мінген күдіктілердің бірі дәмханаға қару алып келген. Сонымен қорқытып өздерімен ерегіскен жігіттерді соққыға жығыпты. Күдіктілердің мінген көлігін тәртіп сақшылары Райымбек пен Фурхат көшелерінің қиылысында ұстады. Бірақ ондағылар біз сүттен ақ судан тазамыз деп отыр. Ал темір тұлпардың ішіндегі қару тері ашамыз деп алғанбыз. Оны мен ешкімді қорқытпадық дейді. Бірақ жәбірленушінің арызы бойынша қолға түскендердің барлығы ішкі істер бөліміне жеткізілді. Олардың тері қаруын не себептен өздерімен алып жүргендігі анықталу үстінде. Туыстары Шержанов Жүсіпбай ақсақалға іздеу салады. 1942 жылы дүниеге келген ол 2011 жылдың мамырында Іле ауданындағы үйінің белгісі бағытқа шығып кетіп қайтып оралмаған. Соңғы рет оның таныстары Екпінді елді мекенінен көріпті. Содан бері хабар ошарсыз кеткен Шержанов Жүсіпбай жайлы қандай да бір ақпарат білетіндер болса, төмендегі телефондарға хабарласуын сұраймыз. Әуезов аудандық ішкі істер басқармасы Әлібекова Малике Шамшат қызына іздеу салады. 1957 жылы дүниеге келген ол ағымдағы жылдың сәуірінде Сайын көшесінің бойындағы үйінен белгісі бағытқа шығып кетіп қайтып оралмаған. Бойы 155-157 сантиметр, арықша денелі. Егер Малике Шамшат қызын көрген немесе қайда екендігін білетіндер болса, экранда көрсетілген телефондарға хабарласуын сұраймыз.
Алматы қалалық аймақтық әскери гарнизоны Дұтбаев Еркебұлан Нұрланұлына іздеу салады. 1989 жылы дүниеге келген ол 7 қыркүйек күні 21-642 әскери бөлімдегі қызметін тастап бой тасалап жүр деген күдікке іліккен. Бойы 178 сантиметр арықша денелі. Егер Дұтбаев Еркебұлан Нұрланұлының қайда екендігін білетіндер болса, төмендегі телефондарға хабарласуын сұраймыз.